Швейцарияда Виктор Храпуновқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Іс Храпуновтар заңсыз жолмен тапқан қаражатқа қатысты болып отыр. Активтердің заңдылығы анықталғанға дейін оларға тыйым салынған. Қазіргі уақытта банкілік қаржылық құжаттар сараптамадан өтуде. Сонымен қатар швейцариялық прокуратура Аманжа мен Бергей Рысқалиевтердің жалпы сомасы 100 миллион евроны құрайтын 3 банкілік есеп шотын анықтап, оларға тыйым салды. Қазақстанның қаржы полициясы агенттігі Швейцария аумағында тергеу амалдарын жүргізу үшін рұқсат сұрап отыр. Қаржы полициясы органдары қылмыстық жолмен табылған және Қазақстаннан шетелдерге шығарылған активтерді анықтау және қайтару бойынша жұмысты жүргізуде. Мәселен, Храпуновтардың ұйымдасқан қылмыстық тобына қатысты қылмыстық істі тергеу барысында Қаржы полициясы агенттігі Швейцар конфедерациясының құзыретті органдарына қылмыстық іс бойынша құқықтық көмек көрсету туралы халықаралық тапсырма жіберген болатын.